12 жасқа толған балаларға арналған. Ауылы ажарлы, әлеуеті әлді елді мекендер өңірімізде аз емес. Соның бірі Чернеков. Түтіні түзу шыққан қойы қоздап, бұтасы боздап, қымқуыт тіршілігі қайнап жатқан бұл елді мекенде бүгінде 623 адам мекенеет. Ешқайсының бұл жерден көшкісі жоқ. Армыс көрермен, сіздермен бірге ел бесік бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Гүлім Қажымқызы. Ата-бабалары сонау 1944 жылы Шешенстаннан Қазақстанға қоныс аударып, осында еңбек етіп, ұрпақ өсірген. Қазақ елін туған жерімде есептейтін Салауди Музаевтың есімі облысқа жақсы таныс. Егін салып, мал баққан, әке жолын жалғастырып отырған ол тоқырау жылдары ауылдың азып тозуына жол бермеді. Сол қиын-қыстау кезде де бұл елді мекеннен ешкім үдере көшкен жоқ. Елдің дамуы өңірлерден басталса, бұл ретте өлкенің көркеюіне зор үлес қосып келе жатқан азаматтың арқасында ауыл ажарланып, онда тұратын халықтың әл-ауқаты артып келеді. Мой отец занимался овцеводством всю жизнь. Менің әкем қой шаруашылығымен айналысқан. Соның ізін жалғадым. Одан ертерек кезде атам да осы салада жұмыс істеген. Кейін барлығын әкеме мұра етіп қалдырған. Баяғыда совхоз қамтамасыз ететін еді. Жеңілірек болатын. Қазір еркіндік бар. Ешкімге бағынбайсың. Тек өзің бар күшіңді салуың керек, дамыту үшін істе. Түсетін кіріс 20%. Қалған 80%-ды іске саламыз. Шаруашылықтың бұл түрімен айналысу түкте қиын емес. Тек еңбектену керек. Бүгінде шаруа қожалығы ауыл тұрғындарын жұмыспен қамтып отыр. Төл өсірсен қой өсір, өнімі оның көл көсір. Мына жайылымда жүрген қойлардың саны да, өндірілетін өнім көлемі де жылма-жыл артып отырады. Қазір 1200-ге жеткен, 300-ге тарта қошақан туды. Осы жылдан бастап қой тұқымын асылдандыру ісі қолға алынған. Планы у меня на будущее улучшить качество. Алға қойған мақсатым қой басын 2000-ға жеткізу. Өткен жылы жаңа базаны сатып алу үшін 300-дей ірі қойлар мен 180 шақты бір жылдық маркаларды саттым. Былайша жұмыс ауыр емес. Мамыр айында қой бағуға 5-6 адамдай келіп көмектеседі. Еңбек ақысын уақытылы төлейміз. Биылғы жылға 1000 бума шөп, 20 тонна кебек пен 14 тонна ұсақ тамақ дайындап қойдық. Бұның бәрі шөптің мөлшерін азайту үшін жасап жатқан әрекетіміз. Әйтпесе жылдан жылға шөпті көп пайдаланатын боп жатырмыз. Биылғы қыстан оңай шықтық, жем шөпте қалды. Қозыларды да сақтап қалдық. Әке көрген оқжынар демекші отбасылық іске Салауди бала кезінен қызығушылық танытқан. Мектепті тәмамдай салысымен әке жолын қуған ол содан бері талмай еңбек етіп келеді. Тек бір өзі емес, ағасы Бауди Музаевта шаруадан алыс емес. Жылқы шаруашылығын қолға алған. Бүгінде 70 бас қамбар ата тұқымы бар. Мой брат занимается скотоводством. Аға мал шаруашылығымен де айналысады. Бұзауларсыз 100 шақты ірі қара мал өсіреді. Оның да нәтижесін көріп жатырмыз. Кіндік қанымыз тамған ауылда тұру, дамуына, шаруашылықтың деңгейін көтеру қолымыздан келіп жатыр деген ойдамыз. Атамның бастауымен, әкемнің қостауымен қолға алынған бұл істі әрі қарайда кеңейту ойда бар. Мемлекет көрсететін қолдауға жүгінемін жақын арада. Үкімет көп жәрдем жасап жатыр ғой. Соны ұтымды пайдалану керек. Алдағы уақытта ауыл ғана емес, өз ауданымызды толықтай ет өнімдерімен қамтамасыз ете алатын деңгейге жетеміз деген үміттемін. Ауыл тіршілігі төрт түлікпен тікелей байланысты болғандықтан, мұнда мемлекеттің берген мүмкіндігін пайдаланып, мал басын арттыруға ынта қойғандардың қарасы қалың. Мысалы, жеке кәсіпкер Амин Гулаев өткен жылы мемлекеттен тағы қосымша қолдау алып, кәсібін кеңейткен. 2018 году по программе приобретали программа «Бастау бизнес». 2018 жылы бастау бизнес жобасы бойынша несие алдық. Сол қаражатқа мал сатып алып, қазір мінекей дамып жатырмыз. 2020 жылы тағы бір бағдарлама бойынша техника сатып алдық. Судай жана. Жұмысты да жеңілдетеді.
Мемлекеттен қазір қолдау көп, субсидиялар барған шама. Айналсам дейтін адамға жұмыста жоқ емес. Біздің ауылда енді бос жүрген адам жоқ. 80% жұмыспен қамтылған десем артық айтқаным емес. Балаларда кішкентай кезінен ауылдың тіршілігіне осындағы бизнеспен айналысатын кісілерге қарап қызығып өседі. Бұл жақсы, себебі ауылда өскен, оның қадірін түсінетін, шаруадан алыс емес жастар диплом алғасын қайта келсе, ауыл көркейіп кетереді. Бұл ауылдың тұрғындары малмен күн көріп отыр. Сондықтан мемлекет берген көмекті уақытында алып, мал басын арттырдық. Жылқының барлығы 40 беткейде. Етін бордақылауға, сүтін сатуға шығармақ ойымыз бар, дейді кәсіпкер. Сокращаем, увеличиваем. На данный момент стабильно 25 маточных поголовья у нас. Малдың басын бірде азайтып, бірде көбейтеміз. Қазір тұрақты түрде 25 бас ірі қара мал бар. Жылқыларды да бағамыз. Өткен жылы күзде мемлекеттік бағдарлама бойынша 400 гектар жер алдық мал бағу үшін. Өзіміздің жем шөптермен асырау үшін арнайы комбайнда сатып алдық. Өзіміз егіп, өсіріп, жинап, азық ету үшін. Бәрі өз күшімізбен жасалып жатыр. Бірақ мемлекеттен қолдау болмағанда бұл бизнесті дамыта алмас едім. Грубый корма там, ячмень, овес сеем для себя, для своего этого животноводства. Зейнетке шыққан егде жастағылар да жұмыстан алыстай қоймаған. Соның бірі Вера Шинкаренко. Ауылдың дәл ортасынан дүкен ашып, кәсібін дөңгелетуде. Дүкен ішіндегі сөрелерде су жаңа, әрі сапасы жоғары, аяқ киімдер мен түрлі өлшемдегі киім-кешектер қойылыпты. Одан бөлек түрлі әлеуметтік маңызы бар азық-түліктер де бар. Торговля потихонечку идет. Я всегда придерживаюсь, вот что Бог дал, то мое. Сауда жаман жүріп жатқан жоқ. Алға басып келет. Тұрғындардан сұрап алам, алдымен не керек екенін. Керекті заттарын айтқанда бірден өзімнің қойын дәптеріме түртіп алам. Содан тізім жасап, қалаға барғанда бәрін тиеп алып келемін. Бір жағдай басымнан өткен. Ауылымыздың кейуанасы дүкеніме келіп, бір шеге үшін қалаға бармайым. Сендерде жоқ па деп сұрап келгенім бар еді. Содан бастап әмбебап дүкенге де айналдық. Не іздесеңіз, соның бәрі бар деп айта алам. Ауылдықтардың керек жарағы бізден табылады. Ауыл қашанда қазақтың алтын бесігі, ұлттың тозбас темір қазығы. Егер ауыл ахуалы жақсарып, әлеуметтік жайы тұрғындар үшін қолайлы болса, әрбірі тіректі елді мекенге айналар еді. Бүгінде ауылдарды дамыту бойынша мемлекет тарапынан түрлі бағдарламалар іске асырылып, жүйелі жұмыстар атқарылып жатқан анық. Тынымсыз тіршілікке толы ауыл тынысы қазір біршама өзгерген. Мәселен, ауыз су, жол, жарық сынды күрделі мәселелер шешімін тауып, тұрғындар тілегі орындалып келеді. 23 жылы осы Черенгов ауылында облыс бюджетіне қаражат бөлінген жарықтандыруға. Он суммалар 1 800 000 был, 1 800 000, он жет шам жарықтандырды. Сонан кейін 12 шам жарықтандыру жұмыстары өткізілді. Ол оның суммасы 1 600 000. Ол район бюджетінен бөлінді. Ауылымызда 24 жылы ауыл ел бесігі программа бойынша, жобасы бойынша средний ремонт, асфальт салынуда болады. Май, июньда уже жұмыстар басталады. Газ бойынша енді газ ауылдың қасында өтіп тұр, ПГБ шығарып тұр. Енді аудан әкім бұйрығы бойынша 25 жылы проект жасалады. Осы қазіргі таңда 24-ші осы айында осы қазіргі таңда су бойынша проект жасалды. Сол проекттер қазір жасалды. Су 68 жылғы водопровод бізде ескерді. 100% износ.
Сол үшін қазір аудан әкімі бұйрығы бойынша жаңа проект жасап, жаңа водопровод салуға жұмыстар жүргізіп жатыр. Күрмеу көп проблемалардың да түйіні шешіле бастаған. Жер-жерде қызу еңбек елді мекеннің көркін аша түсуде. Ел ертеңіне сенімді. Жалқаулықтан, масылдықтан арылып, білек сыбана еңбек етуде. Бау-бақшамен айналысу, тұрғын үй айналасына көшет отырғызу, көшені көгалдандыру, үйдің сыртын әктеу, маңайды күл-қоқыстан тазарту сияқты жұмыстар жолға қойылған. Ауыл аманаты программа бойынша бізде бір кісі қаз 23 жылы алынды. Сол программен тауық ұстау, жұмыртқа өндіру. Сол жұмыстар өткізіліп жатыр. Биылға екі адам кісі, кісі алғысы келіп жатыр. Ол біреуі Бастанов деген ауыл тұрғыны. Ол қой өсіру жайында. И Юрченко Ольга, ол қарамал өсіру бойынша. Қысқы жұмыстар өткізу, ағаштар егіп, ағаштар егеміз, көшелер тазалату, таза ұстау. Ауыл тұрғындары әрдем қатысады. Таза бейсенбі, деп, сенбі екі күндер субботниктер жасалуда. Әр өзі ниетімен шығат бәрі алды. Кісілер. Қазіргі таңда жоспар бар. Осы оңтүстік жақтан кісілерді жеке қожалықтар, КХ-лар өздері ниеттеніп, үйлерін береміз деп, үй береміз, жұмыс береміз, мал бағашы керек, тракторист керек, сол ниеттермен өздері келіп маған ниеттерін білдіріп жатыр. Сол енді аудан әкімінің поручениесімен тоже біз қазір енді Құдай қаласа шығамыз. Ол жұмыс оңтүстік өңірлерге. Ауылдың таза ауасын жұтып, тұнық суын ішіп, көркен табиғатынан қуат алып өскен әрбір азамат өзі туған жерін барынша қадірлеп, қастерлеуі тиіс. Төрттілігін түлетіп, егістігін жайқалтып, шаруасын өрге сүйреп отырған ауыл бүтін бір елдің асыраушысы. Қайнаған еңбектің және ұлттық руханияттың қайнар көзі іспетті. Ауыл жағдайын көркейту біздің бастапқы міндетіміз. Ісіміз оңға, ауыл алға бассын десек, бірлесе күш жұмылдыруымыз керек дейді Амангелді ауданынан қоныс аударған Иманбек Сүндетов. Мен өзім Амангелді ауданының тумасымын. Осы жаққа көшіп келгеніме бір жыл енді болады, сентябрьде. Ауыл жақсы, жарық бар, жол бар, тұрғындар жақсы, магазиндеріміз бар, бәрі жақсы, керемет. Біраз ауылда свет жоқ әрине. Осы ауылға свет әдемі кірген бетте, мына көшеден бастап, ана көшеге дейін свет бар. Жол тоже әдемі салынып жатыр жаңадан. Бұрын ескі жол болған дейді ғой, жаңадан әкімге жол салынып жатыр дейді. Ол да жақсы әдемі. Бәрі жақсы, бәрі тамаша. Ауылдағы бизнес пен билік осылайша үйлесімді әрекет еткен елді мекеннің тірлігі берекелі. Алда осы бағыттан таймай, қарқынды дамуын қамтамасыз ету бойынша жұмысты жалғастыру міндеті тұр. Сапалы ауыз сумен қамтылған елді мекенге көп ұзамай көгілдір отын жетеді. Бұл ауыл халқының тұрмыс сапасын арттыра түсетіні даусыз. Әркімге өз туған жері Мысыр шәрі деген сөз бар. Туған жердің ойымен қыраты, жыңғылымен жусаны, қарақатымен бүлдіргені, қамысымен қарағайы, керек десе қырында жатқан түйір тасы да қымбат. Қорыта айтқанда, ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді. Келесі кездескенше сіздермен бірге болған Елбесік бағдарламасы.